Өскеменде Қазақстан сүрешшілер одағының мүшесі Ербол Хамировтың сурет көрмесі ашылды. Пейзаж жанрындағы туындылар облыс орталығындағы өнер музейіне қойылған. Көрме маусым айының 21-нен 31-ші шілде аралығында жұмыс істейді. Ербол Хамировтың суреттері өнерсүйер қауым мен осы салада жүргендер арасында өте танымал. Ол өз шығармашылығында көбіне Алтай табиғатын бейнелейді. Шексіз дала кеңістігі мен заңғар таулар, ұлттық дәстүрлер мен әдет-ғұрыптар менің шабытымның қайнар көзі дейді автор. Өте қуаныштымын көрме осылай ашылғанына. Былтыр Мұстауға барып сурет салып армандаған көрме ашамын деп. Міне енді осы жерде соңғы көрме болып отыр осы музейдегі. Келгендеріне өте ризамын. Рахмет. Өнер үйесінің бұл көрмеге 28-ден аса туындысы қойылыпты. Көрермендерге классикалық реализмнің ең жақсы үлгілері ұсынып отырғанын айтады. Мұстаудың көрмесінің ашылуы арманымыздың орындалғаны. 30 сурет қойылып жатыр. Әлде де көп суреттер бар, бірақ біз Алматыдан барлығын алып жеткізе алмадық. Енді бұл жердің әр картинасы әр түрлі жерде тұрып жазған. Өзі жазған. Фотоға түсірбейміз, өз көзімен салынған сурет. Бұл көрме 31-ші шілдеге дейін жалғасын табады. Көрме жалпы туған жерге, елге, отанды сүюге және өзіміздің шығыстың туризмін дамыту мақсатында ұйымдастырылып отыр. Жалпы автордың суреттері таң мен мөлдір бұлақ, берел патшалар жазығы, мұзтау тақырыбында салынған жұмыстары Нью-Йорктегі Ұлы дала дауысы экспозициясында қойылыпты. Медет Жұмабай, Мақсат Неғметов, Алтай Ақпарат.